елімізге коронавируспен күресуде көмек көрсету үшін Қытай дәрігерлері келді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша, олар біздің мамандарға әдістемелік қолдау танытады. Бұған дейін екі ел басшысы телефон арқылы сөйлесіп, осындай уағдаластық жасаған. Көрші ел делегациясының құрамында қандай дәрігерлер бар? Қазақстанның індетті ауыздықтауда атқарып жатқан жұмыстарына Қытай мамандарының берген бағасы қандай? Асылбек Тойбек айтып берсін. Коронавируспен күресте әлемнің күші бірікті. Әзірге өзінде шыққан індетті Қытай ғана еңсерді. Бұл ретте біздің билік сол қытайлықтардың тәжірибесіне жүгінуді жөн көріп отыр. Аспан асты елінен дәрігерлер алдыртты. Қытайлық медицина мамандарын біздің елге жеткізу үшін арнайы борт ұйымдастырылды. Қазақстан әскери әуе күштері әскери көлік авиациясының S-295-2 ұшағы жетіген Үрімші Нұрсұлтан бағыты бойынша ақ халаттыларды дінаман жеткізді. Ұшқыштар да, қонақтар да елге табаны тимес бұрын қажетті сынама тапсырып, арнайы тексеруден өткен. Көрші ел делегациясының құрамына 10 маман енген. Пульмонолог, реаниматолог, қоғамдық денсаулық сақтау жөніндегі сарапшы бар. Дәрігерлер Шыңжаң Ұйғыр автономдық ауданынан келді. Олар аталған өлкедегі медициналық мекемелердің үздік мамандары. Қатерлі індетпен күрес кезінде мол тәжірибе жинаған. Шыңжаңда коронавируспен 76 науқас тіркелген. Олардың үшеуі көз жұмса, қалғаны емделіп шыққан. Бізде қазір емделіп шыққандармен қатар жағдай ауыр науқастар да бар. Бірнеше адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Сондықтан Қытайдың дәрігерлерімен ақылдасатын мәселе көп. Өзіміз жинаған тәжірибемен бөлісе аламыз. Олардың кеңесіне де құлақ асамыз. Диагностика мен емдеудің бекітілген арнайы хаттамасы бар. Сол бойынша жұмыс істейміз. Бүгін қытайлық медиктердің қатысуымен алғашқы брифинг ұйымдастырылды. Қаладағы карантин режимінің сақталуына көңілдері толған, әлі емханаларға барып үлгермепті. Сол себепті қазақстандық дәрігерлердің емдеу әдісіне баға бермеді. Дегенмен дәрігерлердің қауіпсіздігі туралы тілге тиек етті. Қытайда 3387 дәрігер өзіне вирус жұқтырып алды. Оның 90% Ухань қаласынан. Олар коронавирус тарала бастаған тұста дертке шалдықты. Содан кейін оқытып, қауіпсіздікті күшейтіп, қажетті материалды құралдармен қамтамасыз еткен соң, дәрігерлер арасында шалдыққандар саны күрт төмендеді. Қытайлық дәрігерлер науқастарды қандай препараттармен емдеп жазғандармен де бөлісті. Айтуларынша, инкубациялық кезең 37 күнге жету сирек кездеседі. Қазір бірнеше дәрі бар. Ол хлоронафит және лукуэй деп аталатын дәрілер. Міне осылар жақсы нәтиже береді. Бүгінде әртүрлі медикаменттерге клиникалық зерттеулер жүргізіліп жатыр. Екпелерді зерттелу үстінде. Ал инкубациялық кезеңге келетін болсақ, 37 күн өте сирек кездеседі. Негізі 14 күнді құрайды. Аспан асты елінің ақ халаттылары Нұрсұлтан, Қарағанды, Алматы қаласындағы тәжірибелерімен бөліседі. Айта кетейік, Қытай дәрігерлерімен бірге 5 тонна гуманитарлық көмек келді. Сәлемдеменің ішіндегі медициналық бұйымдар емханалар мен ауруханаларға беріледі. Асылбек Тойбек, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан.